Елордада көмір тапшы. Қалаумағындағы қаротынды сататын темір жол ұйықтарында көмір жетіспейді. Бағада тұрақсыз. Ал бас қаланың әкімдігі бұйыл көмір көлемі 4%-ға артты деп отыр. Жағдайды көзбен көріп қайтқан әріптесім Нұрдос Сембек баяндайды. Күз келсе елімізде қат отынның бағасы шарықтап, тапшылығы бірден байқалады. Дәл қазір біз тұрған Нұр-Сұлтан қаласындағы көмір сату тұйығындағы қалған көмірдің көлемі осы ғана. Ал таңнан бері кезек күтіп тұрған сатып алушылар қат отынның жолын тосып отырмыз дейді. Көмір жоқ, жақсы көмір. Халыққа жақсы көмір керек. Вагон жоқ дейді, тағы бірден жоқ дейді, білмеймін. Енді қазір мына мәжбүр түрде аласың, жоқ болғасын. Үйінде бала шағаңды ала тастамайсың ба? Осыны алып жағасың. Қанша болып отырды оның? 23 мың. Айтып тұр, 23 мың қазір кіреді өзінің бастарда. Елордалықтар көмір тапшы деп сенделіп жүр. Солардың бірі Ғалия Есмағанбетова. Көктал 2 шағын ауданына келін болып түскенде 10 жыл болған. Содан бері көп балалана күн суыса отын жарып көмір тасудың машақатын көріп келеді. Қала бойынша көмір жоқ қой. Болған күннің өзінде де оны бар очередке тұрып алдын ала сүйтіп аласың. Оның өзінде 2-3 күн күтесің. Шағын ауданға көгілдір отын тартылып қойған, бірақ кіреберіске келгенімен үйге кіргізу мұң. Себебі құбырды тартып, пешті орнату қалтаға салмақ. Жеке компания қызметімен материал бағасын қосқанда 700 мың теңге керек. Оған біздің жағдайымыз жетпейді әзірге. Жететіндер енді тартып алған үйлеріне қарай. Біз енді білмеймін, қашан тарта аламыз. Өйткені ата-енем мен пенсионер, өзім көп балалы анамын. Әкімдік болса бағаның бақылаусыз кеткеніне ортадағы делдалдарды кінәлейді. Қала бойынша 8 теміржол тұйықтары, 14 кіреберіс жол бар. Көмір тоннасы 10 мың теңгемен қалаға келсе, кірме жолдардың қызметін қосқанда 13 мың. Ал отынды көлік арқылы тікелей таситындар бір рейске 20-25 мың теңге алады. Осылайша баға қымбаттап кетеді деп отыр. Отставание от графика в связи с тем, что вагоны КТЖ не предоставляли. Алдында Қазақстан темір жолы компаниясымен вагон мәселесі туындаған болатын. Қазір бәрі шешімін тапты. Бағаның қымбаттауына жеке компаниялардың әсері бар. Олар өз қызметінен бөлек пайда табу үшін жұмыс істеп жатыр. Оның ішінде заңсыз жұмыс істеп жүргендері де бар. Отын сату тұйықтарын аралап, жағдайды саралап қайтқанымыздан түйгеніміз көмір тапшылығы оның сапасымен де тікелей байланысты екен. Қызуы жақсы Шұбаркөл мен Қаражыра көмірі осы себепті жетіспейді. Ал сапасы мен бағасы төмен майкөбе отынын ешкім алғысы келмейді. Нұрдос Сембек, Дәулет Әбдірахманов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.